Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алматы Хамид. Қазақстанда кәсіпкерлік үшін электр желілеріне қосылу шарттары жеңілдетілді. Мәселен, енді электрлі жабдықтауға арналған техникалық шартты дайындау мерзімі бірден 14 күннен 5 күнге дейін қысқартылды. Бұл 200 киловаттқа дейінгі электр қуатын қолданатындар үшін жеңілдіктің бірі. Сондай-ақ қазір тұтынушы үшін энергия беруші үймен келісім жасаудың қажеті жоқ. Құжаттық рәсімдеуге жобалық үйім жауапты. Ең бастысы құрылыс жөндеу жұмыстарына рұқсат алудың қажеттілігі де жойылды. Енді сәулет құрылысты бақылау бөліміне электронды түрде жұмыстың басталғаны туралы хабарлаудың өзі жеткілікті. Егер қандай да бір заң бұзушылық электроэнергетика саласында заң бұзушылықтар орын алса, оны біздің Алматы облыстық аумақтық территориалдық департамент атомдық және энергетика қадағалау инспекциясына хабарласуыңыздан сұраймыз. 41-19-18 байланыс телефоны және электрондық адресіміз Алматинск, Нижний пробел, КГН, @mail.ru. Кедергілер жойылсын. Талдықорғанда зағип жандардың кедергісі жүріп тұруына толыққанды мүмкіндік жоқ. Қала тұрғыны Бауыржан Өмірәлиев редакцияға хабарласып, өзі секілді көптеген жандарды мазалайтын проблеманы көтерді. Бауыржан Өмірәлиев зағип, бірінші топтағы мүгедек, 5 жыл бұрын жол апатына түскен. Көзтері зақымданып, ыдырай бастапты. Басқа түскен баспақшыл. 3 жылдан бері таяқпен жүріп дағдылана бастаған. Бірақ қалада жанарсыздардың еркін жүріп тұруына қолайлы жағдай жасалмаған. Мәселен, тактильді жолдар. Зағиптарға қала ішіне бағыт-бағдар, нұсқар арнайы төселімдер, заманауи құрылыс талаптарының бірі. Өкінішке қарай, мұндай жерлер қалада арбатта ғана бар. Онда да 200 метрдей ғана. Сапасыз. Уважаемые местное управление, акимат, услышьте нас. Әкімдіктегілер, бізді естіңіздерші. Талдықорған зағиптар үшін де қол жетімді болуы тиіс. Тактильді жолдарды көбейту керек, оған бюджеттен қаржы бөлініп жатыр. Мемлекеттік мекемелерге брайл тақтайшаларда орнатылуы қажет. Талай шетелде болдым, проблема жоқ. Бізде де зағиптарға жағдай жасалуы қажет. Бауыржан қалада зағиптар үшін дыбысты бағдаршамдарда көпте орнатылуы тиіс деп санайды. Онсыз жанарсыздар көліктің астына түсіп кетуі әбден ықтимал. Талдықорғанда мұндай бағдаршам 12 көше қиылысына бар көрінеді. Шындап келгенде облыс орталық үшін ол да аз дейді. Әкімдіктегілерді өтінішіне құлақтандырды. Барлық кемшіліктер жойылады. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарға жағдай туғызу міндетіміз дейді. Бауыржан секілді кіріптар жандар өтініштерінен өздеріне түртіп алды. Таяу болашақта қаланы дамытуға арналған жобалар аясына енгізілмек. Келешекте жаңағы бұл специальный звуковой сигналды светофорлардың сандарын көбейтеміз бұйырса. Жаңағы содан кейін біздің тактильный дорожки дейді, сол жаңағы біздің Нұрсұлтан Назарбаева көшесінде бар. Ең келешекте жаңағы сол тактильный дорожканың санын жаңа басқа көшелерге де жасаймыз. Мүгедектер ұйымдары бізге ресми хаттарын жолдап, өздерінің предложенияларын айтып, бізге айтса, біз қарастырамыз. Сол жерге мүмкіншілік болса жасап береміз. Елена Серікбайқызы, Дамир Анитов, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Енді елдегі эпидемиологиялық жағдайды бір шолып шықсақ, соңғы тәулікте індет құрығына тағы 1509 адам түсті. Бұл көрсеткіш өткен тәулікте анықталды. Әсіресе Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент қаласында инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 43 мыңға жуық. Оның 14 мыңға жуығы дертті жеңіп шықса, 188-і көз жұмды. Коронавирус жымысқы індет. Адам ағзасына әсері алуан түрлі, бірден сыр бермейді. Мутацияланып жатыр дейді мамандар. Ауру белгілерін бірден кәдуілгі жөтелден, суық тиюден, тұмаудан ажырату қиын болып тұр. Осыған қарай дәрігерлер халықты сақ болуға шақырды. Жеңіл желпі ем қабылдап, денсаулыққа ат үсті қарау соңы өкпенің қабуына әкеліп соғуы мүмкін екенін ескертеді. Сондықтан денсаулығыңыздан қандай да бір кінәрат байқасаңыз, мамандарға хабарласып, кеңес алған абзал. Соңғы кездері мамандар коронавирустың симптомсыз түрлері көбейіп жатқанын айтады. Осыған байланысты адам көп шоғырланған жерлерге бармауға, санитарлық қауіпсіздік шараларын қатаң ұстануға шақырды.
участковый дәрігерге хабарласу қажет. Өздігімен енді көп нәрселі дәрілерді ішуге қажеті жоқ. Ол белгілер басқа аурулармен де себеп болуы мүмкін. Сол үшін бірінші дәрігер қарағаны дұрыс болады. Қызуы көтерілгенде, енді парацетамол деп айтамыз ғой, дәрі бар парацетамол, 500 миллиграмм үлкен кісілер. Бірақ дене қызуы 38 градустан көтерілсе ғана қабылдауға жет. Шардаратты шол өтейік. Бүгінде әлемде 10 миллион 800 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 517 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 5 миллион 900 мың науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Бразилияның оңтүстігінде дүлей дауыл болды. Табиғаттың тосын мінезінен 10 адам қаза тапты. Елдегі Санта Катарина штатының бірнеше қаласында қатты желмен бірге нөсер жауындау жауған. Табиғат апатынан аймақтағы тұрғын үйлердің шатырлары ұшып, ағаштары құлаған. Синоптиктердің айтуынша желекпіні сағатына 100 шақырымға дейін жетті. Дауыл Сан-Паулу қаласының тұрғындарында әбігерге салды. Онда апаттан автокөліктер мен теңіздегі қайықтар аударылып қалған. Үндістан Қытайдың TikTok, WeChat және тағы 57 мобильді қосымшасын пайдалануға тыйым салды. Билік өкілдерінің пікірінше, бұл қосымшалар елдің егемендігіне қауіп төндіреді. Үндістанның ақпарат және технологиялар министрлігінің хабарлауынша, пайдаланушылардың дерегі ұрланып, шетелдік серверлерге беріледі. Бұғатталған қосымшалардың тізімінде Xiaomi, Weibo, YouCam, Virus, Cleaner-лерінің барлық қосымшалары бар. Ал TikTok үшін Үндістан әлемдегі ең ірі нарықтың бірі. Мамыр айында TikTok, Club Factory және US Browser үшеуін қосқанда Үндістандағы аудиториясы шамамен 500 миллиардқа жеткен болатын. Айта кетейік, қосымшалардың бұғатталуы екі ел шекарасындағы Галван аңғарында Үндістан мен Қытай әскерлерінің қақтығысынан кейін болды. Парижде Nokia қызметкерлері ереуілге шықты. Олар финдік компанияның 1000-нан астам жұмыс орнын қысқарту туралы шешіміне қарсы. Бүгінде Nokia компаниясында 5000-нан астам адам жұмыс істейді. 5G технологиясы қарқынды дамып келе жатқандықтан телекоммуникация алыбының мұндай пайламға келуі қателік дейді шеруге қатысушылар. Наразылық акциясына жалпы 500 қызметкер қатысты. Олардың айтуынша, жұмыстан қысқартылғандардың дені жастар. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар. Сағат 20:30-да қорытынды жаңалықтарды айтамыз.